орталықтан жалтарған америкалықтар өз елінің азаматы болудан бас тартып отыр деп жазады Фочун басылымы. Бұған ресми түрде ақш азаматтығын алғандарға салық салынуы себеп болса керек. Бір қызығы, Америкада тұрып жатқандар емес, осы елдің азаматтығын алғандар салық төлейді. Өткен 90-да ұланасыр әңгіме болған бұл мәселе енді елдің салық жүйесін дағдартып отыр. Ал халықаралық салық жүйесі бойынша қорғаушы Эндрю Митчелдің айтуынша, шетелдегі есеп қисабы туралы мәлімет бермеген азаматтарға 100 мың доллар көлемінде айыппұл салынады. Сонымен қатар активі 30 мыңнан асып кеткен шағын бизнес өкілдері де айыппұлдан құтыла алмайды. Тапқан табысты түгел тартып алмайтынын айтып жұбатқан салық қызметінің мұнысын түсінбедік. Азаматтар салықтың көптігінен тақырға отырамыз деп қорқады. Енді олар Америка азаматтығын алудан бас тартып жатыр деп мәлімдеді Митчел. Тапқан табысын салыққа құртқысы келмей, азаматтықтан бас тартқандар күрт көбейіп, рекордтық деңгейге жетті. Егер 2016 жылдың 4-ші 90-ында 2365 адам азаматтықтан бас тартса, былтырғы жылдың көрсеткіші 5,5 мыңға жуықтайды. Венгриядағы көші-қон заңының өзгертілуі неміс саясатшысы Штефан Майерді бейжай қалдырмаса керек. Ол Германияның социал-демократиялық партиясын босқындарға арналған транзиттік орталық ашу идеясын қолдауға шақырды деп жазады Девелт тілшісі. Мигранттар мәселесін реттеу үшін транзиттік орталықтарды әсіресе Австрия мен Швейцария арасындағы шекарадан ашу керек. Шекараны түрлі жолмен кесіп өткен азаматтардың барлығын осы орталықтар тексеріп, қауіпсіздік мәселесін қамтамасыз еткен жөн дейді. Майер басылымға берген сұхбатында оның сөзінше бұл орталықтар елде қалуға мүмкіндігі жоқ босқындардың өтінішін қабылдайды. Мигранттарға қатысты жалпы еуропалық стратегияны қабылдау болашақтың еншісінде. Дегенмен Германия өз шекарасына тәртіп орнатуға қазірден кірісуі керек дейді Майер. Ол осындай транзиттік аймақтардың арқасында Герман Федеративтік Республикасы 2015 жылдың күзінде болған оқыс оқиғаның қайталануына жол бермейтініне сенімді. Дегенмен саясатшының бұл уәжімен келіспейтіндер де табылды. Оның әріптестері бұл бастама адамдарды кемсітеді. Сондықтан үзілді-кесілді бас тарту керек деп санайды. Әлемнің әр түкпіріндегі туристер үшін ең бастысы демалуға барған елдің қауіпсіздігі деп хабарлайды CNBC. 6000 адамға сауалнама жүргізген Англияның Борнмут университеті мен Travel Zoo тур сервисінің қызметкерлері осындай ұйғарымға келіпті. Бұл сауалнамаға Қытай, ақш, Британия, Франция, Ресей, Үндістан, Оңтүстік Африка Республикасы мен өзге де елдердің тұрғындары қатысқан екен. Осыдан 2 жыл бұрын туристер үшін ең маңыздысы демалыс орнының бағасы мен ауа райы болатын. Қазір қауіпсіздік мәселесі бірінші орынға шықты дейді адамдардың таңдауы өзгергені туралы Travel Zoo өкілі Ричард Сингер. Махаббатсыз дүние бос. Бір-біріне өз ғашығы туралы айтып, махаббат хикаясынан сыр шерткен адамдар өз айналасын өзгерте алады екен. Әрі сырласқа айналған олар бұдан кейін бір-біріне шынайы ілтипатпен қарайтын көрінеді. Тіпті бұрын-соңды көрмеген бейтаныстардың арасында да осындай достық сезімі орнайды деп жазады Open Democracy басылымының колумнисі Мэтт Хопвуд. 2012 жылы тілші Англияны жаяу аралап ұзақ сапарға аттанады. Алқаптарында, паптарда, деревнялар мен қалаларда жол жүнекей кездескендерді сөзге тартқан ол жаңа таныстарының бастан өткерген сезім сергелдеңіне қанығыпты. Мен оларға өзім бастан кешірген оқиғаларды баяндадым. Жол қысқартпақ болған, олар өздерінің қалай ғашық болғандарын жасырмай айтып берді. Махаббат деген сезімнің қаншалықты құдіретті екендігін түсіну үшін біз бұл тақырып туралы тоқтаусыз әңгімеледік деп жазады Хопвуд. Сезімді тарихқа айналдырған автор, жүрек сырын сыртқа шығарған адамдардың қоршаған ортаны, әлемді тіпті өздерінде өзгерте алатынын айтады. Махаббат дастаны туралы өзге адамдар сыр шерткен кезде бір-бірімізбен өзара байланыс барын сезіндік. Өз сапарымда мен осыған көз жеткіздім деп тебіренеді тілші.